Енді музыкаға келген, қалай келген себебім? Оны мен көп интервьюларда айтам әрдайым. Енді анамның музыкаға қатысы бар. Ол кісі музыка мектебін оққан, музыка училищесі, ол кезде қазір колледж дейміз, ол кезде музыка училищесін оқып бастап, бірақ аяқталмай қалған оқуы болған. Ол кісі фортепиано мамандығы бойынша оқыған, Талдықорған музыка училищесінде, мен өзім Талдықорған қаласында, сол өңірден дүниеге келдім. Бірақ бала кезімде мен нағашы атам мен әжемнің қолында өстім. Ол қазіргі мына бұрынғы Семей облысы, қазіргі мына Абай облысында, Бақанас деген ауылда, Шұбартау ауданы, қазіргі Аягөз ауданы. Сол жерде мен нағашы атам мен әжем қолында 6 жасқа дейін сол кісілердің қолында өстім. Және де мына әнге мен қалай келген себепкер болған, ол мына біздің ұлы әнші Роза Бағланова. Сол кезде 91 жылы мен 5 жасар баламын ғой, өзі біздің ауылымызға жаңағы Роза Бағланова өзінің жеке концертімен келді. Біздің ауылда жаңа клуб салынған, ауылдық сол мәдениет үйі ашылған кезде ол кісі келіп өзінің жеке концертін берді. Сол кісінің концертінен кейін сол кісіне бана бір Ақсамары городок деген әні болды ғой, өзінің атақты әні, ең құлаққа жағымды. Сол кісіні Роза Бағланова Ақсамары городокпен әрдайым үйлеседі. Сол әнді бір ол кісі 10 шақты рет айтқан шығар, қайта-қайта халық сұрағаннан кейін. Сол ән есімде қалып қойған. Бір күн концерт өткеннен кейін сол әнді ыңылдап, мен енді музыкалық қабілетім жақсы болған түрі ғой сол кезде, сол кезден байқалып, сөйтіп әжем соны айтады, Ақсамары городок деген ән несі, дұрыс өлеңдер айт деп. Сол кезде ән кітаптар болатын, қазақтың халық әндері, Абайдың әндері көп болатын. Сол кезде ол кісі маған сол Абайдың әнін «Жел үстінде жарығай», «Көзім қарасы» осындай, сол кісі солдан бастап үйрендік. Сосын қайта Талдықорғанға келген кезде, бірінші сыныпқа барған кезде, ол кезде де енді музыкалық қабілетім байқалғанынан бастап анам мені музыка мектебіне берді. Енді ең алғаш үлкен сахнаға шыққаным 96 жылы Алматы қаласында. Ол кезде біздің тұңғыш президентіміздің жобайы Сара Алпысына қызының ұйымдастыруменен, Бөбек қорының ұйымдастыруменен үлкен Айналайын халықаралық фестиваль өткен. Бірінші халықаралық сол фестивальға мен Талдықорған қаласының атынан қатысып, жеңімпаз болып бірінші орын алып, ол кезде мен репертуарымдағы патриоттық ән Шәмші Қалдаяқов, Жұмекен Нәжімеденовтің сөзіне жазылған «Алтын күн аспаны». Сол кезде ең бірінші шыққаным осы кезден басталды. Содан бастап енді мына бүкіл Талдықорған қаласында, ол кезде Талдықорған облысында өтіп жатқан іс шараның бәріне, концерттерге мені қатыстырып жүретін. Әрине дұрыс айтасыз, өнер жолы өте сондай, былай айтқанда керемет, өте таза, өте сондай рухани байлығы жоғары сондай өнердің бірі. Ода да жолда да, өнер жолында да көптеген қиындықтар болады. Енді осында арман қуып Астана қаласы 97 жылы көшкен кезде, сол жаңағы мен Айналайын фестивалінің бірінші орын алып, сөйтіп өзім үлкен сахнаға бірінші шыққаннан бастап, мені тек 97 жылдың жаңа жылын қарсы алуға осы жаққа тұңғыш президенттің өзінің шақыруыменен дарынды балаларды президенттік елкаға келген болатын. Осы таңда осы астанамыз Ақмола қаласы болып тұратын. Сол кезде бірінші рет келген болатын. Сосын 2001 жылы, 98 жылы Қазақ ұлттық өнер академиясы ашылды Айман Қожабекұлы қызының бастамасыменен, елбасының қолдауыменен. Соны арман қуып енді менің анам екеміз осында көшіп келді. Енді көшіп келген кезде әрине қиындықтар болды, тұрмыстық жағынан, үй жағынан, жұмыс жағынан десек те болады. Анама енді жұмыс орны керек дегендей, мен бірден грантқа түсе алмадым сол кезде. Бір жарым жылдай ақылы ол кезде төлеп болатын, сөйтіп ақылы төлеп
жылы қорымызда үйреніп қалғанбыз, талды қорғанда үйімізде болды, бәрі болды. Оның бәрін сатып, осында білім алдық, оқыдық. Енді туған туыстар демекші қазақтар көмектеседі ғой әрдайым. Менің сол кездегі ағаларым көмектесіп, оқымды төлеп деген сияқты. Сөйтіп бір жылдан кейін, бір жарым жылдан кейін жаңағы грантқа өтіп, ақырында менде сол кезде қиын жылдар басында болды. Мен қазіргі эстрада поп музыканы онша түсінбеймін. Жоқ, жақсы көретін әншілерім бар әрине. Бірақ маған көбінесе мына совет үкіметінде кезіндегі эстрада ұнайды. Жаңағы Муслим Магомаев, Иосиф Кобзон сынды, Лев Лещенко, осылардың айтқан өлеңдері, енді ол кездегі өлеңдердің өзінің бір мәні бар, мағынасы бар, мына вокально-технически нелері де бар, жоғарғы нотасы да бар, кульминациясы бар, өте күрделі жазылған. Осы әндерді достарым арасында караокеға барған кезде айтамыз. Қазіргі таңда енді мен Астана опера мемлекеттік театрында жұмыс жасаймын. Енді биыл біз Қазақстанды қалаларында біздің спонсорларымыздың бірі ERG компаниясының қолдауыменен Жокина Россинидің «Шелковая лестница» деген операсын Қазақстанның 5 қаласында гастрольдік сапарлармен өткізіп келдік. Алдағы таңда да келесі сезон енді бізге театрымыз үшін жақсы бір айтулы даталардың бірі, өйткені театрымыздың 10-ші сезоны болады, Астана опера театрының 10 жылдығы болады демекші. Алда жоспарларымыз көп, мына Азия елдеріне гастрольдік сапарлармен, Еуропа елдеріне гастрольдік сапарларымыз тұр. Енді мына пандемия өршімей, бәрі жақсы болатын болса, осы іссапарларымызға, гастрольдарымызға барамыз. Қазіргі жастарға, біздің артымыздан ілесіп келе жатқан інілеріміз бен қарындастарымызға көптеген мүмкіншіліктердің бәрі бар. Қазіргі жастарға тілерім еңбек етсін, тек қана еңбек, еңбек, тағы да еңбек. Ол сенің 1%, 1% Алладан берген дарының болса, талантың болса, қалған бәрі еңбекпен келетін нәрсе. Жүзіңді көрген